Өзге тақырыптармен жалғастырамыз. Атырауда суға кеткен жеткіншек Жалғас Баженовтың қазасы көпшіліктің қабырғасын қайыстырып кетті. Кешқұрым уақытта жайық өзенінен өтпек болған 4 бала мұз ойылып кетіп суға құлаған. Жедел жеткен полицейлер мен құтқарушылар 12 және 15 жас аралығындағы 3 жасөспірімді ажалдан арашалап қалды. Соңғысын іздеу шаралары бір күнге созылды. Өкінішке қарай кәмелетке толмаған ауыл тұрғынының мәйіті мұз астынан табылды. Ақсай ауылындағы нөмірі 25-ші мектептің 9-шы сынып оқушы Жалғас Боржанов болашағына үміт күттіретін қабілетті спортшы болатын. Қазақша күрестен облыстық республикалық жарыстарда топ жарып жүрген бозбала ауылдың емес елдің де айтулы палуаны болар ма еді. Жалғас дейтін өзімнің шәкіртім, оқушым аз ғана уақыттың ішінде жақсы результаттар көрсетті. Облыс бойынша енді орталық турнирлерде осы күні кеше павлодар екібастұз қаласында жақсы күресіп жақсы бір жақсы жетістіктер болды. Қаңтардың сол тұманды күні болған оқыс оқиға кімнің де болса жанын түршіктіргендей. Мына кадрлар тәртіп сақшыларының бейнежазбасына түсіп қалған. Полиция қызметкерлерінің қырағылығы мен жедел әрекет арқасында 3 бала құтқарылды. Олар әлі де дәрігерлердің бақылауында. Қазіргі таңда бұл балдардың жағдайы келген күнге қарағанда әлдеқайда жақсы. Амандық болса, осылай болып тұратын болса, балдардың жағдайы осы бір күндікте олар банағы ауруханадан үйіне шығарамыз. Қазір өздері тұрып жүреді, ұйқысы, тамақ ішуі, жүріс тұрысы бір қалыпты. Биыл мұнайлы өңірде қысқа қарына мінген жоқ, қар түспеді, аяздың да ауылы алыс секілді. Жылда бұл кезде сіреу боп қатып жататын мұздың қалыңдығы кісі көтермейді. Соған қарамастан балалар қабыр жақтай мұз үстінде алаңсыз сайран салған. Қазіргі бізде енді мұздың қалыңдығы бізде 5-6 сантиметр құрайды. Мұздың үстінде жаңағыдай айтқандай үстіндегі майналар дейміз, промойналарымыз дейміз, судың беті ашықтықтар мезілдері бар жаңа мұздың үсті. Сол себептен мұздың үстімен өтуге тыйым салынады. Қысқа демалыс кезінде қызық қуған балалардың өзен жағалайтыны жасырын емес. Осы оқыс оқиғадан кейін жайық өзенінің екі бетіне арнайы белгілер қойылып, тәртіп сақшылары кезекшілікке шықты. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, хабар 24, Атырау.